Сол Рамазанның кезінде Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтып жатыр. Бір үндеуші айтып жатыр дейді, "Ей, күнәһар тоқтат, ей, темекі шегетін адам, ей, арақ ішетін адам, ей, насыбай ататын адам, ей, аузы боққа толған адам, тоқтат енді ана тірлігіңді. Тақуалыққа кіріс енді осы айда." Бүкіл адамдар осы Рамазан айында намазын бастаған, бүкіл адамдар осы Рамазан айында Құранға түскен. Өйткені саған кедергі болатын шайтан кісендеулі жатыр. Yani şeytanın da kisendeliğin kalımları her türlü şarkıdaydı. O şeytanın mananday türleri deydi. Bir kalımlar ayta şeytanın kisendeliği degen o dedi. Hissi mağana da yemez. Bulay kisendelet degen sözü emez. Şeytanın azgıruğu elsirit degen olayda deydi. Bırak şimdi şeytan kisendelip jatsa da kibir musulmanlar oraza tutup jürüp künağa kırıp koya veredi koy. Oğan niye aytasın? Onu kim azgırıp jür dese? Auruudan adet jaman deydi. Şeytan 11 ay boyu senin boyuna son ösü kaybattı adet kılıp koygan. Сол бір айда шайтан кісенделіп жатқан айда сен әдетті қайталап жүрсің. Ал сол бір айдың ішінде бойыңа жақсы әдетті сыйдыртқан болатын болсаң, басқа 11 айға сол нәрсе жеткілікті болады екен. Қараңыз. Өйткені сені Алла Тағала осы бір айда әдеп дейді. Егер Алланың алдында басыңды иіп, сол пайғамбардың сүннетіне сай оразаны тұтып шығатын болсаң, қараңыз. Сондықтан айтайын дегенім не нәрсе бауырлар? Ана намаз оқып жүріп те насыбай атып жүрген жігіттер бар. Намаз оқып жүріп те темек тартып жүрген жігіттер бар. Тастау керек жігіттер. Тастау керек. Құдайға шынайы құл екендігіңді дәлелдесей болды ғой енді. 10 жыл бойы қалай темек тартып жүрсің әлі? 10 жыл бойы қалай насыбай атып жүрсің? Таста оны. Құдайдан жәрдем сұрап бастасаң, Құдай Тағаланың өзі жәрдемі болады. Мына бір жігіт Сарағаш медресесінде жүрген кезде ғой, бір жігіт насыбай атады. Абдуғаппар ұстаз ондайларға өте қатаң жаза беретін жаңа. Сөйтіп жаңа жігіт насыбай атады, насыбайын тастай алмай жүр. Сосын біз айтамыз ғой жаңа, ештеме етпейді біз. Жаңа қадір түнде дұға қыламыз, пәленше насыбайын тастасын деп. Сол кезде қадір түнде дұға қабыл болып кетеді. Насыбайын тастап кетесің десе, дұға қылмаңдар дұға, енесі. Мен насыбайды қатты жақсы көремін. Сендер дұға қылсыңдар, мен насыбайды тастап кетсем қиналып қаламын ғой дейді де жаңа айтады да қараңыз. Соншалықты насыбайға беріліп кеткен. Сондықтан айтпағым не бауырлар? Мен айыптап жатқан жоқпын. Насыбай атып жүрген, темек тартып жүргендердің намазы қабыл емес деп айта алмаймын. Бірақ мынандай нәрсе бар да, кімде кім Алланы зікір ете алмай жүрсе дейді, кімде кім салават айтып жүре алмаса, Алла Тағала ондай лас ауыздан өзінің мақталынғанын қаламаған дейді. Ауыр ма? Ауыр. Темек тартып тұрып, субханалла, субханалла деп қалай айтасың? Насыбай атып тұрып, альхамдулилла деп қалай айтасың? Айтасың ба сөйтіп? Жібермейсің ғой. Темек тарттырған адам Алланы ешқашан мақтамайды. Темекіні туалетте тартады, говно толкающий деп. Насыбай туалетте атады. Неге дастархан басында атпайсың? Неге дастархан басында шекпейсің? Қала берді аяғыңмен басып езіп кетесің осы темекіні. Неге мәпелеп апарып, кепендеп апарып жерге көмбейсің оны? Сен ақылыңның өзі айтып тұр оның лас екендігін. Нас екендігін Насыбай деп өзі айтып тұр. Оған еще Абай атамыздың атын қойған Абай нос деп. Панос деп қой көрек оған. Абдуғаппар ұстазымыз айтатын. Бір күні біреу жаңа насыбай атады екен дейді. Бір әулие, сұмдық бір әулие болған ғой енді соны. Әулиеге жүгіріп кеп дейді. Әулем, ай не болды? Насыбай шақшам туалетке түсіп кетті деп. Ай бұл не болды енді деп. Қақпағы ашық кетті, жабық кетті деп. Қақпағы жабық етсе, альхамдулилла Аллаға шүкір деп айтты дейді да. Ой, неге шүкіршілік айтып жатсыз сіз? Ана қақпағы ашық болған кезде мұсылмандардың боғын былғайтын еді деп айтты дейді. Қараңыз. Сондықтан бауырлар, боқтан төмен болған нәрсені тастайық. Ана қабыл экстаз, ана нені айтып отыр өткенде. Қымыз бар ғой, қандай қымыз еді? Балғымыз. Сол балығымыздың несі сататын жігіттер звондап ренжіді дейді да, саудамыз жүрмей қалды. Неге оны харам деп айтасың, осындай деп айтасың деп. Сол сияқты Ақтөбеде айтып отсақ, Ақтөбенің жігіттері айтады ғой. Мен айтып отырмын, мұны муфтияттан сұраймын, негізі нақтылап осы осындай десем. Жігіттер үкімі шықпай тұра тез тез ішіп алайық дейді да жаңа. Біздің тақуалығымыз сол нәрсеге жеткен да, қараңыз. Үш рет әмин деп айтты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Сонда Рамазан айы келіп тұрып, осындай тозақтан құтылатын мүмкіншілік келіп тұрып, Алланың мейірімі аямай жауып тұрған айда құр қалып кетсе ол бақытсыз адам ғой. Былайша айтқан кезде
қазіргі тілмен түсіндірген кезде констабар сататын бауырларымыз қай уақыттан бастайды білесіздер ма? Тамыздың бірінен бастайды. Ана неге де 42-ке дейін 30 күн сатады. Сөйтеді де 30 күнде бәленбай миллион қалтасын сабалады да 11 ай бойы жатады. Қараңыз. Сіз менен біздің 11 ай бойы сауапқа мұқтаж болып жинап келдік қой. Енді сіз менен біздің үйіп төгіп ақылымызға сыймайтын сауапты жинайтын ай алдымызда келіп тұр. Қараңыз. Ал енді үйдегі аналарымыз, әпке қарындастарымыз солардың Рамазаны қандай болады? Мынау өткенде былтыр бір үйге ауыз ашарға бардым. Жаңа бір жеңгеміз пысық екен жаңа. Дастарханды өлтірген енді. Сол айтады, ай Нұралы дейді. Мен енді ана тұта алмайтын уақыт келіп қалды маған дейді. Тұта алмай жүрмін дейді. Әйел адам мен жаңа айлық несі келген кезде тұта алмай қалады ғой. Енді бірақ ағаңа дейді, сәресін дайындап беремін, кешке ауыз ашарын дайындап беремін. Біз осыған сауап аламыз ба, тұтпай жүрсек те дейді. Мен айтып отырмын да, негізі еркек адамнан гөрі әйел адам сауапты көбірек алатын шығар деп жатырмын. Әй, неге дейді жа? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтты ғой, кімде кім ораза тұтқан адамға бір жұтым су берсе, Алла тағала оған хауыздан қиямет күні су береді деді. Қараңыз, хауыздан жәннаттың бақшасы хауыздан, жәннаттың көлі хауыздан су беріледі есеп қисап күні. Ол күні ешқашан шөлдемейді деді. Қараңыз. Ал енді жәннаттың суы тозаққа харам. Жәннаттың суын ішкен адам есеп қисап күні ол тозаққа кіреді деген сөз емес. Түсіндіңіз ба? Әй жеңгейлер, әпке қарындастар, ана күйеуіңізге ықыласпенен сәресіні ықыласпенен ана ауыз ашарды дайындап беріңіз. Ауыз ашарды. Енді пайғамбар екінші хадисінде айтады. Менің үмметім сондай ауыз ашқанға асыға береді екен, асыға береді екен, жақсылықтың үстінде бола береді, бола береді. Яғни ауыз ашарға асыққан сайын жақсылығы арта береді, арта береді, арта береді, арта береді, арта береді дейді. Ол қалай түсіндіреміз? Мысалы үшін әскерден балаң келе жатыр десе, я, 2 сағаттан кейін Шымкенттен түсет десе, жүрегін қандай лүпілдейді. Ей, 1 сағат қалды. Анау неге жақындап қапты? Жарты жолда екен. Қатын көпірде екен десең, жүрегің бағанағы 1 сағат бұрынғы жүрегіңмен одан кейінгі 1 сағат бұрынғы жүрегіңді салыстыра аласың ба лүпілін? Жоқ. Одан айтты да, шұбардың шетіне келіп қалды деді. Бағанағы 1 сағат бұрынғы жүрегіңді сол шұбардың шетіне келді деген уақытпен жүрегіңнің лүпілін, мейіріміңді салыстыра аласың ба? Салыстыра алмайсың. Одан кейін әулеңе кіріп келді да, жарық етіп, формасын киіп. Бағанағының барлығы түк болмай қалды. Сенің мейірімің дәл сол сәттегі мейіріміңмен салыстыра аласың ба? Бағанағы сәттерді салыстыра алмайсың. Дәл сол секілді ана асығып, ей мен ауыз ашар жеңгелеріміз тұрып, негізі еркектен гөрі ауыз ашарға көп қимылдайтын, еркектен гөрі көбірек уайымдайтын сол үйдегі жеңгелеріміз. Солар тұрады да магазинге барады, дүкенге барады, базарға барады, кешке ауыз ашар болайын деп жатыр, күйеуіме дайындайын деп жатырмын деп, олардың проблемасы түстен азаннан басталып кетеді. Сонда сол жеңгелеріміз оянып, ауыз ашардың проблемасымен тұрған сәттен бастап олардың правиеге айналады. Қараңыз. Сөйтеді де жақындап, жақындап ана күйеуіме дайындап, күйеуінің алдына міне отағасы деп бір шыны суды қойып, бір құрманы қойды ма? Ең шыңырау шыңы сауаптың сол сәтте. Қараңыз. Сонда сауапты олар үйіп төгіп алады. Не үшін? Өйткені оңай емес. Оңай емес. Негізі фиқ мәселесінде тобырға аспазшыға тамақтың тұзын көру макурге емес. Көреді, жұтпайды, түкіріп тастайды. Күйеуінің көңілі үшін соның тұзын көруін Құдай тағала қараңызшы, қандай қылып қойған. Ал сізбенен біз бар көріп кету ол макург болып есептелінеді. Жұтпастан түкіріп кетсек те, қараңыз. Сонда ана жеңгейлер дайындап жүрсе, анау тамаққа қарау оңай емес, қуырып атқаннан шырылдап жатадан суды құяды, суды ішкісі келеді, олардың асқазаны шырылдап, сол түстен бастап шырылдай бастайды. А біз дайын асқа тік қасып, отырамыз да, аузымызды ашып, ей қатын шай қайда, ей қатын май қайда деп отырамыз, қараңыз. Ал енді осы Рамазандағы ең бақытты сәт, Рамазандағы дұға тілектің ең қайтарылмайтын уақытын пайғамбар айтып кетті. Сәресіде берекет бар, сәресіні ішіңдер деді. Ей қойшы, сәрешіде тұрмай ақ мен арғата жүріп кете беремін деп айтпа сен. Я болмаса түнгі 3-ке дейін отырғанда сәресіні қазір ішіп алайын дедің де суды көлкілдетіп ішіп жатып қалма. Сәресіге тұр да бір құрма болса да бір стакан су болса да іш. Береке бар. Береке деген денсаулығың мықты болуы мүмкін. Иә?
Kuday Tağala boyuna nur berip koyu mümkün. Kuday Tağalanın bereri köp. Sen bilmeuin mümkün ol nerseni. Ğumırına bereke berip jüberu mümkün Kuday Tağala. Ğumır jasıñdı uzak kılıp jüberu mümkün. Däl sol şekilde paygamber aittı. Oraza tutkan adamının ağız aşayın dep jatkan kezindegi duğası kabıl dedi. Karañız. Köbinese meşitlerge baramız. Asxanalarga baramız, toyxanalarga baramız, ağız aşarga şakırat. Karap otsan gaflette oturgan adamlar da eñ baxtı sätin ötküzüp jatır. Karañız. Äñme aytıp otur. Saat kança boldı? Ağızda 5 minut bar eken, tağı da äñme ayta turayık deyt. Ey äñgimeñdi Kudayga aytsay, suuñdı 10 minut kalganda 5 minut kalganda kurmañdı suuñdı koy da, ey Rabbim sura bär närseni. Nağız temirdi kızgan kezinde soq dedi, keşke deyin Kuday üçin karnıñ şırıldadı, Kuday üçin bozarıp şarşap jürdiñ, arızıñdı ötküzetin waqt keldi. Sol sät duğa tilegiñ kabıl bolatın waqtı. 2010-cı yıllar, 2012-cı yıllar şildege tura geldi oraza bilesizler. Sol kezde men Şıñkentte tuğum. Bazarda kün ısıgandan jumurtkalar aşıp jarılıp ketip atı su jürdi. Sol kezde oraza say Allah'ın sınağı koy endi 33 yılda bir gelip bırad öz aynalıp. Endi karañız sol kezde bir ağız aşarga barıp otsak bir jigit keldi sörülüp kabınıp ja. Tanıymız ol jigitti. Сүйді ауыз ашып болған 20 минуттан кейін жан жағына қарап, "Ей, жігіттер қашан кеп қойғансыңдар?" дейді та жаңа. "Ей, не осыған дейін бізді көрген жоқсың ба?" десем, "Я, көрген жоқ." Сонда қатты қиналған ғой ана байқұс. Мен айтып отырмын да, "Сен қандай құлшылықтың үстінде келдің?" деймін да. "Кім үшін қиналып келдің?" "Құдай үшін." "Я, Құдай үшін қиналуың сенің маңайыңдағы достарыңның отырғанын ұмыттырып жіберді. Сен қандай құлшылықтың үстінде келдің?" қараңыз. Қыстың күні тұтқан оразаңмен қиналмай тұтқан оразаңмен қинал тұтқан оразаңның сауабын салыстыра алмайсың. Құдай береді ғой, жомарт қой. Бірақ сауабын салыстыра алмайсың, қараңыз. Ал енді қазір мына жерде кеуіріміз ораза тұтпаған болуымыз мүмкін. Бауырлар, мен айтайын. Мен бұрын ойлайтын ораза тұтпай жүрдім. Мен 11-ші класстан бастап тұтқам. 11-ші класстан бастап. Сон мен ойлайтын, ораза тұту деген қиын, тамақ ішпей жүресің, үйтпей жүресің, бүйтпей жүресің. Сүйсем ораза тұту деген обед қана ішпей дегенсің ғой, болды екен ғой, басқан бәрін іше бересің. Сәресіде тамаққа тойып аласың, түсте ішпейсің, кешке күн батқаннан кейін тамағыңды іше бересің, таңға дейін іше бересің. Иә, қараңыз, сол ғана ораза деген. Ал қыстың күні тең болу оңай қазір. Мына қазір ораза деген тек қарын ашады қыстың күні, болды, басқа сен шөлдеу деген нәрсе. Шөлге адам бір күн шыдамауы мүмкін, аштыққа 6 ай шыдауы мүмкін екен ғой. Мен 7 ай шыдайтын шығармын, біраз азығым бар ғой енді. Қараңыз. Сосын келінде, жеңгейде адал. Рамазанның түнінде адал. Таразда қадір түнінде уағыз айтып отырмын дейді. Енді Рамазадан тыйылу, жыныс қатынастан тыйылу, бірақ түнде рұқсат десем, бір көкеміз маған көз бақырайып отыр. "Ей, қой-ай, молдеке" деп қояды. "Ей, рас, түнде адал жеңгей, қосыла бересіз" десем, "Ей, қой-ай" дейді. "Ой, не болып қалды көке" десе, "Е, мен 20 жылдан бері оны істеп келе жатқан жоқпын ғой" дейді. 20 жылдан бері дейді. Сол уағыздың ортасында қарасам, көкем жоқ жаңа. "Ей, ана кісі қайда кетті" десем, "Жеңгеме кеткен шығар" дейді, қасында отырған біреулер айтады жаңа. Сол мен до конца келген жоқпын, кеткен күйі кетті. Қараңыз. Сондықтан Рамазанның оразасы ешқандай қиындығы жоқ, бауырлар, ешқандай қиындығы жоқ. Оразаны тұтып кетіп, сауаптың астында қаласыз. Намаз оқымай ораза тұта берсем бола ма деген сұрақтар да туындайды. Намаз бөлек фарз, ораза бөлек фарз, қажылық бөлек фарз. Сондықтан оразаны намаз оқымай бастай берсең болады. Бірақ Рамазанның оразасының ішінде намазды бастап кетсең өте жеңіл болады. Сол, иә? Бірақ тарауихтан бастап жүрмеңіз. Бір жігіт айтады жаңа, намаз оқымайтын кезінде бір досым дейді, "Кеттік намазға барайық" деп айтады Рамазанның кезінде. Келдік дейді. Сүйсе хатым түсіріп атқан ғой, тарауихқа тұрғызып жіберген ғой досын. Торым дейді, аяғым талып кетті, белім ауырып кетті. Құдай ау, бір жарым сағат намаз оқыдық дейді. Сосын ойландым дейді, "Мә, 5 уақыт намаз, таң намазын бір жарым сағат оқисың, бесінді бір жарым сағат оқисың, ананы бір жарым сағат оқисың, сонда бір 7-8 сағат оқиды екенсің ғой. Қой құрсын, мен намаз оқымайын" деп айттым дейді жаңа. Сөйтіп бірінші жыл мен намаздан безіп жүргенмін дейді жаңа. Сосын бір күні досым жұмаға ертіп барды, жұмаға барып тарс тарс оқып кеттік. "Е, намаз осылай қысқа оқыла ма?" "Иә, оқылай." Сөйтіп досым түсіндірді дейді, "Намаз ол сен тарауихқа барғансың ғой" деп жаңа. Сөйтіп түсіндірген екен, намазға жығылып кеттім дейді. Сол сияқты тарауихтан бастап кетіп жүрмеңіз жаңа.
Tarawihka kelseñ jaqsı jamaqat ben birge turasız. Tarawih degen köp sozula bermeydi go endi. Demalıp turasız. Tarawih özi demalu degen mağınanı bildiredi go. Sonuqtan da hormetli musulman bawırlar, Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jäne osı hadisinde tağı da aytıp jatır. Quday tağaladan keşirim suraytındar bar ma? Quday tağala keşiredi deydi. Al endi Quday tağaladan suraytındar bar ma? Quday tağala sorağanın beret deydi. Tövbe ettiğindir var mı? Quday tağala tövbesin kabul et. Dəl osunday tün Ramazan'nın evvelgi kününün sonu tününe deyin osulay bola beret deyin. Jäne Ramazan'nın her bir kününde Quday tağala, Quday tağala tozaqtın otunan mıngdağan, mıngdağan tıptı onun azaptalığı mindetti bolğan, tozaqqa tüsüü mindetti bolıp kalğan kuldarının barlığın kutkarat deydi Ramazan'nın her bir tününde deyin. Karanız. Her kaysımızın iki yolumuz var. Kabirde de iki orunumuz var. Tozak var, cennet var. Kabirge tüsürgen kezde cenneti bolgan pendesine Quday tağala körsetet deyip. Ey anav senin tozaktağı orunun pelinşe. Bırak Quday tağala sağan cennettağı orundu dayındadı. Sen Quday'a karagandığın üçün de baytat deyip. Karanız. Bizde mınanday narse var ya. Pendenin jüregin Quday tağala aşadı özü İslam'a. Bırak mınanday narse var bağırlar. İstin jürüp ketuü kıyın emes, isti bastap ketuü kıyın. Suğa şomul jürgen kezin kıyın emes ko senin. Bırak muzday suğa süngüyün dep turgan kezin kıyın ha. Iı dep biraz arasında bir üyter jürüp aa dijin burk etip kulak ketesin anağan. Sosın arqata şomulup jüre beresin. İstin jürüp ketuü kıyın emes, isti bastau kıyın. Däl sol sekildi namazdı bastau kıyın da. Oy sumduk aqılçılar keledi, ey namaz okuyın dep jürsün ba? Sen namazdı bastamay turatır, erteng tastap ketetin bolsaң odan da kıyın eken deydi. Karangız. Namazdı bastama, bastagan soң tastama, namazdı okup jürüp tastap ketseñ, ol namaz okumay jürgeniñ sol durusuraq eken dep aytatın. Ana aqılı tasıp taqiyasından ağıp jürgendер bar süйтип aytatın. Endi ekeuin salıştırıp qarayık. Namazdı biреу bastadı da tastap ketti. Namazdı biреу okumay jürüp dünyadan ötüp ketti. Allah'ın aldında kim ıttı, ana o namazın bastap tastap ketse de Quday üçün mandayı sajdegi bir ret tiyip kaldı. Sündünüz ba? İyilgen bastı, kılıç kespegeni sekildi, sajdegi tiygen bastı, Quday tağala mirimi onu azaptauğa jibermeydi, bağırlar. Omar ibn Hattab'ka bir oñbağan müşrik kelip, ey Omar, senin Quday'ın bar bolatın bolsa, jer bet, osı jer betindegi en katta azappen azaptasınşı meni deydi. Sonda Omar turup aytı deydi, sen nesin Quday tağala azaptaydı, sol azappen azaptalıp koygasın. Eşkim azaptamagan azappen azaptalıp tursun kazir degen go. Öy, men şıkanday boyumda azap sezinip turgan joqmun. Kökten meni birdeme tüsüp jerge juttırıp jürgen joq, meni ot örtegen joq, şıkanday azap sezinip turgan joqmun degende Omar aytkanda, senin mına dünyada Quday'dı tanımay, mandayının sajdege bir ret bolsa da tiymeuü jer betinde odan artık azap joq dedi. Karangız. Sonuqtan da aytpağım, namazdı bastayılımı jürgen bağırlarımız, mina Ramazan ayında namazdı bastap ketiniz. Quday'dın süygen kuluna aynalıngız. Men her daim aytam da, ötkende bir bağırımız aytat, kajılıkka barsam beken, barmasam beken, namazdı bastasam beken, namazdı bastamayak koysam beken. Men aytıp atırım da, eger de sen mağın bılay etsen, Nuralı sağan kömektessem beken, kömektessem beken, Nuralı sağan kostüm äpersem beken, äpermesem beken desen, men aytar edim, jarayt, özün bilş dep aytatın em. Sen Quday'dın ısını orındaydın dep tursun koy, Quday'dın özünün jardemi boladı koy sağan. Namazdı bastap ket, arqata Quday tağala. Men sağan aytayın, mına narse. Quday tağala aytı, pendem mağan karasa, men oğan karap jürem, pendem mağan karap jürsün, men oğan jügürem dedi. Sonda birinci şak bizden bolu kerek ekenin karañız. Dürüs jol tur, burs jol tur. Jennettin jolu, tozaktın jolu tur. Pende ortada tur. Quday'a karau gana tur eken koy bizde karañız. Jürmeyak koy, kara. Quday sağan karay jüret. Quday'a bir şak bassan, Quday sağan karay jügüret. Ekinşi jak, Allah saktasın, Quday'a karamay, mına jakka karasan, tängirşilder tur, tängirsizder tur, ateistler tur, Quday'sızlar tur, jañağı, Quday'dan bezgender tur. Kala özün. Sonra tek kana, biz birinşi şak, Quday hidayatka bastau üşin, Quday tura jolga bastau üşin, birinşi şak bizden bolu kerek eken. Namaz okuyun geleme, däretti üyren namazdı bastama. Ya, mağın däretti üyretçi moldeke. Birinci şaktı bastadın. Odan däretti üyren bulgandan kiyin, moldeke mağın namazdı üyretin işçi deysin.
Namazdı üyrengenden keyin молдеке маган оразаны калай туттуу үйрөтүңүз. Кызылордада болгон окуя. Ханат Жумагыл деген устазыбыздын айтып берген сөзү бар эт. Бир карыя дүйнөдөн өтүйүн деп атыр экен дейт. Сүйтсе маңайында бала чагасын баарлыгын жийип алган жан бала чагасын айтып отур дейт. Эй, Куранды үйрөнүңдөр, Куранды үйрөнүңдөр. Куранды үйрөнүңдөр деп айтты дейт. Сосын бала чагасы сураганга неге деп сүйтсе айтты дейт. Менин атам дүйнөдөн өтөтүн кезде үйдө ак матага оралган Куран бар эт депти да. Ак матага оралган. Атам дүйнөдөн өтөйүн деп жатыр. Балама өсиетим бар, баламды чакырыңдарчы деп. Эң соңгу деминде баласы келген го жаңа. Атасы тилден кетип жатыр дейт. Биресе тилге келет, биресе тилден кетип жатыр дейт. Сүйтип Алла мүмкүнчүлүк берген го жаңа атасына. Тилге келген сәтте колун Куранга созуп туруп, "Балам, сен менің әкелік парызымды өтеген боласың. Менің маған жақсылық қылған боласың. Егер дана Құранды өзің оқи алсаң" деген де үзіліп кеткен ғой жаңа кісі. Сүйтеді де союздың кезінде ғой енді. Мына жігіт Құран әлеуіл тұр, үйіне қарайды, қарайса Құранға қараса әкесінің сөзі есіне түседі. 10 жыл өтеді ғой сүйтіп. Сүйтіп әкесінің сол сөзі мешітке алып барады ғой жаңа 90-шы жылдар. Сүйтіп 90-шы жылдар ма енді. Сүйтеді де мешітке алып барады. Мешітке алып барғаннан кейін Имекең айтады. "Ен Құран ғой" дейді. "Е Құран" дәреттіңіз оны, дәрет деген, ей, мен дәретсіз ұстағымайды әкелдім. Алады да дәретті үйретеді ғой жаңа кісіге. Енді айтады, "Не үшін келдіңіз" дейді. "Енді мына Құранды мен атам өліп бара жатқан ең соңғы демінде, мына менің әкелік парызымды өтегенің боласың, ана Құранды оқы" деп айтты дейді. А онда бұны оқымастан бұрын, мынандай кішкентай мұғалім сәни деген кітап бар, содан бастаймыз. Жақсы. Қоқиқу, сосису, әлиф, бә, тәса үйренеді да, бір жылдың ішінде Құранға түседі ғой жаңа кісі. Сөйтеді да, өмірінің соңына дейін Құранды хатым қылатын кісі болады ғой жаңа кісі. Қараңыз. Сөйтіп өліп бара жатып жаңағы несін айтты дейді да балаларына. Құранда Құдай тағала ескертіңдер, ескерту момындарға пайда береді деген. Мен атамның бір ауыз сөзі болмағанда мен аны достарым сияқты ішіп шегіп жүретін едім. Құдай тағала менің жүрегіме хидаят бермейтін еді. Мына Құранды оқи алмайтын едім. Мен бақытты болып осы Құранды оқып, өзімнің көзіммен оқып бақытты болып дүниеден өтіп бара жатырмын. Сендер де менің атам ана жақта тыныш жатсын десеңдер, атамның разылығын алдым десеңдер, сендер де Құранын үйреніңдер деп айтып кетті да, жаңа кісі дүниеден өтіп кеткен екен де қараңыз. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты ғой. Адам баласы өлгеннен кейін үздіксіз барып тұратын үш нәрсенің біреуі салихалы ұрпақ деді. Салихалы ұрпақ я дау лаху соңынан дұға етіп тұратын деді, қараңыздар. Сондықтан анау өлген ата-бабамызға пайда беру үшін, ата-анамызға пайда беру үшін бәріміз иманды болуымыз керек екен бауырлар. Бәріміз сауатты болуымыз керек, білімізденуіміз керек, әр саланың маманы болуымыз керек екен. Аллах тағала осы Рамазан айында сіздерменен біздерді әкеліп тұр ма, біздің тіліміз арқылы сіздерге ескертіп тұр. Кім отыр мына жерде? Бәріне нұралы айтып жатқан жоқ. Құдай маған ескертіп жатыр деп біліңіз. Әкесі баласы келіп айтады деген, "Әке, қажылыққа жүріңіз, жүріңіз" десе, әкесі айтады деген, "Қажылыққа Құдай шақырады екен ғой. Сен неменеге шақырып жатсың? Құдай шақырған күні барам" дейді екен. "Е, Құдай қалай шақырады? Саған келмейді ғой Құдайдың өзі" десе, "Е, Құдай келеді, мені шақырады" деп айтады екен әкесі. 5-6 жыл өтіп кетеді, сосын баласы құлық ойлайды да, әкесі намаз оқып тұрған бөлмеге шифонерге өзінен бұрын бір кіріп кетеді да, сосын әкесі намазға тұрған кезде, "Ей пәленше құлым, биыл сені қажылыққа шақырамын, менің қонағым бол" дейді ғой. Әкесі намазын аяқтап далаға жүгіріп шығып кетеді. Баласы да жасырын шығып жүрсе, "Ей балам, бері кел, ей не болды" десе, "Маған қажылыққа дайындал енді, мен қажылыққа барам енді. Өткіз менің паспортымды." "Ей не болып қалды?" "Ай шай жоқ." "Ей мен Құдай шақырып жатыр" деген ғой. "Не болды?" "Намазда тұрым, маған сондай дауыс келді, ей пендем, сені биыл қажылыққа шақырамын, маған қонақ бол" деп айтты деді. "Ей ол Құдай емес әке. Ана шипенердің ішінде тығылып тұрған мен ғой, мен айттым оны" деген ғой. "Ай сорлай, саған Құдай айттырып тұрған жоқ па" деген екен да жаңа. Қараңыз. Сол сияқты бізге Құдай айттырып жатыр енді, сіздерге ораза тұтсын деп. Құдай өзінің сүйікті құлы болсын деп бізге, сіздерге біздің тіліміз арқылы Құдай тағала айттырып жатыр. Қараңыз. Абу Ханифа біреуге бір затты берген кезде, "Жомарт Құдай тағала менің қолым арқылы мынаны саған беріп жатыр" деп береді екен да қараңыз. Біз біреу берді деп соның жаңа мақтап соның шашбауын көтереміз ғой. Құдай ғой беріп жатқан. Бауырлар, Аллаһу субханаһу ва тағала
barşamızdın ahiretimizde, dünyamızda hayırlı etsin. Yenide Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında iki kasiyette Rabbilerin razı bulat dedi. Buna iki kasiyette. Tört nersiyen aytkan olsa iki mine. Birincisi kalima şahada degen. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah olsun aytıp jürgen. Ekinci astagfirullah deyip özünden keşirim sorap jürgen pendesin Kuday Tağala jaksı köret degen Ramazan ayında. Odan kiyin cennet sorağan pendesin tozaktan pana tilegen pendesin Kuday Tağala jaksı köret degen Ramazanda. Karangız. Ya Allah'ım meni tozaktın otundan özün kutkar. Mağan cennetten nasip et. Ya Allah özün keşir, özün keşir. Astagfirullah, astagfirullah. La ilahe illallah deyip olsa tört sözde aytıp jürgen pendesin Kuday Tağala süyüt degen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Karangızlar. Sonuctan zikirde salavatta köbeytek. Ol bir. Sosun Ramazan ayı osunday şarapatlı bolgandık sebepte Ramazan ayına josparımız bolsun bawırlar. Josparımız bolsun. Ey ana ku dünyayı maşinağa maşinan Lexus болатын болса, Toyota 70 болатын болса, 50-ке болатын болса, моторның майын ауыстырғаннан кейін кітапқа жазып қоясың ғой, а? Бірақ 500 км пробег асып кетсе, жүгіріп барып ертең ауыстырасың. Неге? Мотордың несіне зиян келмеу үшін. Ол дүниеуи нәрсе. Бірақ Рамазанның шарапатты айы келіп тұр, бірақ сен дәптерге жоспар құрмайсың да өкінішті. 30 күні мен 30 адамға жақсылық жасаймын. Осы 30 күні мен туысқандарым зиярат етем, ренжіткендерім болатын болса оларды кешірем. 30 күні 30 жігіт жиылып, 100 жігіт жиылып жақсылық істейік. Жетім жесірлердің барып есігін қағып, соларға продукты тарқатайық. Киімі жоққа киім әперейік. Ақшадан қысылып отқандарға ақша әперейік, көмір жоқтарға көмір әперейік. Міне, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, иә, Айша анамыз айтады, Пайғамбар Рамазан айы кірген кезде желдің есуіндей жомарт болып кететін еді. Рамазан айының соңғы 10 күндігінде белдігін мықты тартып, буып, иә, сүйтіп үй әһілдерінің барын тақажүтке қоятып, қадір түнін іздейтін еді дейді Пайғамбар саллам. Мына нәрсеге мән берейік, бауырлар. Пайғамбар Рамазан айы кірген кезде ғана жомарт болмаған. Пайғамбарларға жомарт болу міндетті, уәжіп, Құдайдың тарапынан бекітіп қойған жомарттықты. Сіз менен бізге міндетті емес. Жайыз нәрсе. Мен бүгін жомарт болатын болсам, ертең сараң болып қаламын. Оразаға бүгін жомарт болатын болса, 10 күн жомарт болу үшін бір күн сараң болып қалуы мүмкін. Пендеміз. Бірақ пайғамбар Рамазаннан тысқары кезінде бір отар қойды жайып жүреді бір сайға. Бір сай. Екі сайдың ортасында қойын жайып жүреді. Сонда бір бәдәуи қойшы келіп мүшрик. Сен кімсің дейді. Мен Мұхаммедпін дейді. А пайғамбарға дейін Мұхаммед ат болмаған. Мұхаммед деген өзін дағуатын тарқатып жүр, пайғамбармын деп айтып жүрген, ол да естіген ғой ша. А, сен пайғамбармын деп жүрген сен ба дейді? Иә, мен дейді. А, сен пайғамбар болатын болсаң, пайғамбардың барлығы жомарт болады. Сен қойыңнан маған бір екі қой берші дейді. Сонда пайғамбар шығасам, сол да сөз болып па деп, бір атар қойын беріп кетеді ғой жаңағы. Анау исламды қабылдайды да, бір атар қойды жиып алып қайтады. Қараңыз. Бұл пайғамбардың Рамазаннан тысқары кезіндегі жомарттығы. Ал енді Рамазанның ішіндегі жомарттығын ақылыңа сыйдыра аласың ба? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Рамазаннан тысқары кезінде көршісінің үйіне таңертең ішетін асын беріп отырған ғой, таңертең ішетін асын. Пайғамбар таң намазын оқып, одан кейін күн көтерілгенше пайғамбар ұйықтамаған, күн көтерілгеннен кейін дұха намазын оқып үйіне келеді екен де, "Ей Айша, тіске басатын бірдеме бар ма?" деп сұрайды екен. Айша анамыз, "Жоқ, ей Алланың елшісі" десе, "Аха, мен оразамын" деп ораза тұтып кетеді екен. Сіз келдіңіз да мешіттен таң намазына. "Ей, қатын шай бар ма?" десе, "Үйде дым жоқ" десе, не дейсің? Салақ қатынға жоқ сылтау, әкеп қойған продукт толып тұр, не істеп жүрсің? Үйде қырғын, даңғыр, дұңғыр төбелес басталады ғой, иә? Сонда қараңыз, сонда пайғамбардың үйінде таңғы асқа мынандай бір құрма болмаған ғой. Мына мешіттің имамы үйінде продукты жоқ екен десе, мынаның барлығы жиылып, Каспий голдқа лақтырылып, екі ай продуктысын жинап беруі мүмкін. Қап-қап картошка, қап-қап ұн. А сахабалар пайғамбарға, төрт халифа пайғамбарға бриллианттан сарай тұрғызып беруге құдіреті жетеді. Пайғамбар ол нәрсені қаламаған, қараңыз. Мені біреу үйімнің сыртын шынжырлап, үйіме қамап кетсе, аштан өлместен екі айға дейін продуктым бар менің үйімде. Бір қап ұным бар, жарты қап шекерім бар, бір қап жілігім бар, рожкиім бар, петилитробий, екі пісте майым бар, үйімде жата беремін екі айға дейін. А пайғамбар кім, сен кім?
Peygamberdi koya ber. Abu Bakır'ın imanı bükül iman, ümmettin imanından artık. Sonra peygamberdi bağalay alasın ba sen? Aklına sidir alasın ba? Arağınız bağırlar. Sonra jospar bolsun siz benimizde. Jospar. Ya kelsiniz de ana jigitler. Ey burunğu bey namaz kezinde ana vecherge 10 jigit 10 kız ertip baratnen qoy sen. Nege qayrımdılıq üçin nege jumağa 10 jigit ertip kelmeysin? Nege taravihqa 10 jigit ertip kelmeysin? Nege sol klassdaşlar jiyilip alıp, ey ana Ramazanın orazasında ne isteyimiz? Biznesmen jigitler otur bazarda isteytin. Ey ne isteyimiz dep nege jospar qurmaysın? Sawap kerek qoy barımızga. Ama Mısır'da keşe Mısır'da aytpay qoyatam Türkiye'ye. Türkiye'ye osıdan bir ay burun bargan jigitler videoga tüsürüp jürüp atır. Ey jigitler Türkler Ramazanğa orazasına dayındalıp atır. Köşede şam, şırak bärin jağıp tastagan ja. 30 gün boyu solay bolat eken qaraңыз. Türkiye'de. Mısır'da da sonday. Köşede şamdardın barlığın jağıp koyat. Balkonuna jağıp koyat. Tünde baklaşık ustap alıp baldar kişkantay menen nanday nanday baldar terezenin tümüne var takıldatıp barat. Ey сәресіге тұр, сәресіге тұр. Сосын шығасында қолына кішкене тиын тебенің ұстатады, содан кетеді де, сені оятқанша сол жерде тұра береді. Сосын ана подъезге барады, ананы оятады, анаған барады. Мына біздің жарамазан бар ғой, сол солардан келген қараңыз. Жүре алмайтын ақсақалдарды көресің, Рамазанның ішінде, мешіттің ішінде. Ана микрофон ұстап отырып алады, бермей. Сүйсе ана имамдармен келіседі екен де, Рамазан бойы таң намазда мен азан айтайын дейді екен. Өйткені ол 11 ай бойы үйінде жатқан, мүгедек келе алмайды. Бірақ Рамазанның қасиетін біліп тұр да. Одан кейін 5, одан кейін бір шал келеді да, мен 5-ге Рамазан бойы азан айтайын. Одан кейін бір шал келеді да, жүре алмайтын, мен асыр қазан айтайын. Мешіттің алдында тостаққа құрмаларды ұстап отырады ауыз ашардан бұрын. Ей, келіңдер, келіңдер, менкінен ауыз аш. Стакандарға су құйып қояды, менкінен ауыз аш. Жүре алмайтын кісілер, не? Ей, өліп бара тұр ғой, қабірге жақындап бара тұр. Сауапқа мұқтаж. Әзірейіл періште қылысын сүйретіп келе жатыр. Біліп жатыр ана шарапаттайға олардың жаңағы тұспа-тұс келіп тұрғандығын, қадір қасиетін біліп жатыр, қараңыздар. Сондықтан да бауырлар, мына Наурыз келе жатыр ғой енді. Наурыз келе жатыр. Сол Наурызға, Наурыз көжен пісіріп, Рамазан кезінде, ә деп дәлеңдеп жүрмеңдер ана жерде. Ойыныңды күндіз істе де, кешке жақын сол Наурыз көжені ауыз ашар қылып бер кешке. Наурызды дәстүрді де қайтармаған боласың сол кезде. Түсіңіз бе? Ойыныңды, гиіріңді жаңағы тасыңды, арқан тартысыңды күндіз бер сол жерде қар үй тігіп қойып. Бірақ бауырсағыңды, жаңағы тоқашыңды, Наурыз көжеңді кешке жақын ауыз ашар қылып бер. Дәстүріңді де жаңғыртып жатсың, оразаңның ауыз ашарында беріп жатсың. Екі есе еселенген басқа жылдардағы Наурыздың сауабында емес, мына Наурыздың сауабы саған еселейді де қараңыз. Сосын мына мектепте, мектепте мұғалімдер болатын болса, сол мұғалім ағайларға, мұғалім апайларға бір мен ескерткім келетін нәрсе, ана қайбір жылы видео тарқады, міне мыналардың барлығы ораза ұстаған, ұйықтап жатыр міне деп видеоны тарқады. Е, бұрынғы аналарымыз, бұрынғы әпкелеріміз қандай еді? Сол кезде бізде кезінде мектепте ораза ұстағанбыз. Сол кезде мұғалімдер ерте қайтарып жіберетін бізді бар ғой. Қараңыз. Бұны намаз оқиын десең, апаларымыз, ағаларымыз орнынан тұрып, жаңағы жайнамаз төсеп беретін. Пойыздың ішінде аяғын тартып тұрады, арты шығып, біз шыға тұрайық, сіз намазыңызды оқып алыңыз деп солай жол беретін. А қазір мұсылманның баласы мұсылманды видеоға түсіреді де, ей, мынаны қараңдар, мыналарға ораза не керек? Ораза көшкенде ермек деп жаңа видео тарқатып жатыр. Ей, Құдайдың алдында өзің ораза тұтпаған екенсің, Құдайдың алдында шәмәлді болса жүзің жарық болады, анаған көмектесіп жіберсең. Басында 3 күн, 4 күнде ғана әлсірейді ол оқушы деген. Балиғат жасқа толған оқушыға мектептің қабырғасында болса да ораза міндетті. Ол деген ораза адам, ораза адам білімге кедергі деген сөз емес. Ал енді сол оқушыларға ескертетініз. Сен де бір ораза екеніңді оларға паш етпе да. Сен оразаның ораза екеніңді сыртынан қарап ешкім реңгенге түсіріп біліп қоймайды. Түсіңіз бе? Мұғалімдер сұрамайды ғой. Сен ораза екенсің, көзің шүңірейіп отыр деп айтты. Сен білдірме. Білдіріп қоюдың сипаты не? Түнімен ұйықтайсың, сәресіден кейін сот күші құлағансың, мектепке барасында ұйықтайсың, соныменен сенің ораза екеніңді білдіріп қоясың. Сен мұғалімге өзің білдірмесең, мұғалім білмейді оны. Түсіңіз ба? Сондықтан оқушыларға ескертетініміз, оразасың ба, таңертең сәресіге тұрда тезде іш та, қайтып ұйықта, мектебіңе бар, дұрыс біліміңді ал. Білдірме, мен оразамын апай, мен ұйықтап алайыншы, үйтіп алайыншы, бүйтіп алайыншы деп біліміңе кедергі келтірме. Ал енді
Muğalim apaylar ve muğalim ağaylarga aytatımız, ey Müslümanın balasın, eğer de sol oraza tutkan kızga, oraza tutkan balaga bir jardemdeş versen, sen Allah'a jardemdeş. Allah'a jardemdeşsen, Kuday sağan jardemdeşsen. Arızığında ken kılığı mümkün, seni iki dünyada bağıtlı kılık koyu mümkün, senin ırpaqtarından sonra iman adamları çıxarıp koyu mümkün, karanız. Al Kudaymen jaulaşkan adamga, Kuday jaulaşat Allah saqtasın. Kudaymen jaulaşkan pendenin barlığı kor bolgan. İbrahim'in jaulaşkan Namrud ne boldu? Maskara bolıp öldü. Musa'men jaulaşkan Firavun teñizdin astına şöktürüldü. Barlığı paygamberlermen jaulaşkan, Kudaymen jaulaşkanının barlığı Nuh'men jaulaşkan kavmi suudun astına ketti. Kudaymen birge bolgan paygamberlerdi Kuday tağala özü kutkardı. Karañız. Sonuqtan ana Facebook'ta da mazak kılıp oturgan kazaktın baldar şey sol. Allah saktasın. Kudaydı ma ötkende birö bitip jazıp koyuptı. Anau kim? Dalboyevsin ba? Dalboyev emessin ba deydin kim edi anau? Jok. Bekbolat. Bekbolat durus koygan eken negiz sol suraktı şe. Dalboyevsin ba? Dalboyev emessin ba degen suraktı Bekbolat an Nursey Jılkışbayga durus koygan eken. Sol aytıp otur jaña. Nege ayelderden paygamber kelmeydi dep. Karañız, küpür surak bul. Süйтү бирок комментарий жазып жиберди. 1400 жылдан бери пайгамбар келмөө мүмкүн эмес. Тем более азыр бузулган заманда неге пайгамбар жибере салмайт Кудай Тагала деп. Эгер бар болатын болсо деп караңыз. Ахмактардын. Неге 6 курулукка 6 пайгамбар жибере салат? Кудай Тагала не деди? Акмалту лакум динакум ва радиту лакум ислам дина. Сендерге динимди толуктурдум, ислам динин сендерге разы кылдым. Пайгамбарга куа болду деди, пайгамбар сахабаларга куа болду деди, дин толук болду. Битти пайгамбар өзүнүн рисаласын жеткизип кеткен. Нух пайгамбар 1000 жыл дагуат кылса да 100ге тарта адам мерген. Нухтун каумы бар ма азыр? Жок. Пайгамбар 20 шак жыл дагуат кылды. Өзү дүйнөдөн өтүп кетсе да 2 миллиард мусулман бар. Ислам дининин акыйкат экендигин ошо нерсе далил эмес ба? Айтып отурам, попробуй онда. Бир айел пайгамбар келди, мешитке имамдыкка чыкты. Mın erkek sonuna figurasına karap dur da iyilip dur ja. Tasbih tartı figurasına karap dur. Priyatında mı? Şarigat bulay turganın özünde akıl kötürmeydi onlar senin bağırlar. Sündünüz mü? Şarigat bulay tursun. Sonundan da bağırlar Allah'ın subhanahu ve ta'ala barşamızın ahiretimizde kayırlı etsin. Olsun dayı jaksılıktan ayrılıp kalmayık. Yani Peygamber hadisinde aytat. Осы Рамазан айының ең соңғы түні болған кезде дейді, Құдай Тағала өзінің жәннатын айтады екен. Ей жәннатым, әшекейлен сен, зейнеттел, әдемлен, әдемленгеннің үстіне әдемлен сен. Менің ана дүниеде қиыншылық көрген пенделерім келе жатыр деп айтады екен, қараңыз. Ең соңғы түні. Сүйтедігін ең соңғы түні Құдай Тағала пенделерін тозақтың отынан құтқарып жібереді дейді. Сонда А, сол түні қадір түні ба деп сахабалар сұраған кезде пайғамбардың айтқаны, "Ей, бір ай жұмыс деген жұмысшы айдың соңында өзінің жалақысын алмай ма?" дейді. Сол сияқты Құдай Тағаланың Рамазан айының соңғы түнінде беретін пенделеріне сыйы дейді, қараңыз. Қараңыз. Сондықтан, құрметті бауырлар, бәріміз ораза тұтайық, иә? Тұтамыз ғой. Маған емес, Аллаға беріңіздер уәдені. Әбетті ойлап ішіңізде деп отырмаңыз тағы да. Жақсы ма? Е, 11 ай жүрдік қой. Мүй шығатын болса шығатын еді ғой. 11 ай. Сахабаларды орнынан көтеріп тұрғызатындай қуат беретін тамақ болса болған екен ғой сахабаларға. Біз тамақты көтеріп тұра алмай қаламыз ғой орнымыздан, иә? Жей береміз, жей береміз. Бір жігіт өткенде тамаққа тойып алды да баржоми әкеңдерші дейді. Неге десең, баржоми асты жақсы қорытады дейді. Асқазаның қорытпаса неменеге тамақ ішмесін онда деймін да. Сонда біз асты қорту үшін ішеді екенбіз ғой, қараңыз. Ана баржомиді коланы толтырып алып қорту үшін. Қорта алмасаң не үшін іштің онда ол тамақты? Ақылың көтермейді ғой, дұрыс па? Сондай болып кеткенбіз да өкінішке орай. Алла сақтасын. Басқа сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Бисмилла. Мысалы Рамазан айы келгенде қуанамыз ғой. Иә. Бірақ мына мәгілішілер айтқан істемейді. Темекі. Жайлап айтып түсіндіресің, ешкім болмаса бір ай шыдашы дейді да. Бір ай шыда. Анау
özünü savunma alası mesela. Süsüp, çatırakı 30 metrini kapat, beni görünmedi. Ben etimde, sen orası ıştaydın, özü tağı ıştaydın. Ayyeli ıştaydın mesela. Karım, ben bayağını bayağıdım da, baktım, ben orası da mı dedi ayyeli. Dürüst dedim, niyet kalırsın dedi. Ben buna çatırakı koyun dedim de, yerden alanlarında bazında kaybetmenin ne mi lan dedim. Altına ufak. Ters karap baratmışsa? Ufaklar ne buladın sana? Ama ışık cevapın. Енді Құдай сақтасын ол енді ораза тұтып тұрып өзі арақ сатса, ораза тұтып тұрып темекі насыбай сатса енді білмеймін оны. Өзім сияқты жүрдім бе? Сосын мынандай нәрсе бар да, бауырлар. Рамазанның оразасында мына тілге бағана сақ болу керек деп айттым ғой. Тілге өте сақ болу керек. Тіліңді бағып жүру керек. 10 күнәнің 9-ы тілден, 10 сауаптың 9-ы да тілден екендігін білуіміз керек. Рамазанда біреу Рамазанда ораза тұтып жүріп, ғайбат айтып жүрген болатын болса, өсек айтып жүрген болатын болса, бейне бір адал затты тастап, харам затты жеп жүрген адам сияқты болады екен ғой. Қараңыз. Өйткені тамақ ішу саған адал, су ішу саған адал, әйеліңмен қосылу адал, бірақ соны тастадың ғой. Бірақ харам болған ғайбатты айтып жүрсің де, қараңыз. Ана Уәлибек айтады ғой жаңа, біреу арақ ішіп жатып сосиска алып келсе, сосискін халал ма деп айтты дейді да жаңа. Сол сияқты болып қаласың да, Алла сақтасын. Түсіндіңіз ба? Сондықтан сол нәрсеге ие болайық. Сосын жаңа дұрыс ағамыздың айтып отырғаны, мына бәріміздің ол міндетіміз. Мысалы, арақсыз ауылдар бар. Еңкес деген ауылда болдым бүгін. Жаңа бауырымыз айтады, үлкен магазин салдым дейді. Сосын әкеммен ақылдастым дейді. Арақ, темекі, насыбай деген мүлдем сатпаймыз деп. Сосын әкем айтты, қалай болады екен ол? Жарайды, арақ сатпасаң сатпай қой, темекі сатса іш деп айтты дейді. Сосын жоқ, оны да сатпаймын деп айттым дейді. Әкем қатты тұрысты маған дейді. Тұрып алдым дейді, жоқ сатпаймын деп. Сосын кейін тұрдым да, әкем айтты дейді, онда сен магазиніңді жүргіз. Сосын ойынша жүрмейтін болатын болса, онда темекі насыбайды сатасың деп айтты дейді. Сосын не істеймін деп айттым, одан да арендаға бере салсам ба екен деп ойландым дейді. Е, сосын мен айттым дейді, енді Алла үшін магазинімді адал магазин қыламын ғой дедім дейді. Сөйттім да магазинімді жүргіздім дейді. Құдайдың құдіреті дейді. Ана магазин сондай дөңгелеп жүрді. Әкем разы болды дейді да. Балам өте дұрыс істепсің. Міне Алла тағала берекет берді деп айтты дейді. Содан маңайындағы магазиндердің барлығы менің дүкенімнің сондай жүріп жатқанын көрді дейді. Олардың да дүкенінен менің дүкенім асып кеткен дүкен емес дейді. Сөйтті аналардың бәрі арақты алып тастады дейді ғой, қараңыз. Темекіні алып тастады дейді. Біздің ауылда темекі, насыбай, арақ сатылмайды дейді магазиндерде. Жаңа ауылда. Біз ана ойлаймыз ғой жаңа, арақты нақсақ осыдан пайда көріп жүр. Ол сен зиян көріп жүрсің арақтың ақшасынан. Темекі, насыбайдың ақшасынан сол сен зиян көріп жүрсің, пайда емес. Бүгін сен арақтан бір айда миллион табуың мүмкін, бірақ Құдай тағала мынаяқтан 2 миллион, 3 миллион сен шығын шығарып жіберуі мүмкін. Бірақ оны сезбейсің да. Саған Құдай тағала міндетті түрде, ей, мынау арақтың зияны 2 миллион деп штрабыңды көрсету керек та сенің көзің жету үшін. Түсіндіңіз ба? Хикметті сезіне алмайсың өйткені сен. Сондықтан да арақ сататын дүкендерге айтатынымыз, мен айтпаймын, мені бір ай бойы Рамазанда қоя тұршы деп айтпаймын. Ана күні қажылыққа барған кезде бір бауырымыз айтады, ихрамда жүр әкем, темекі шексем бола ма деп сізден сұрап жатыр дейді. Сонда мен не деп айтайын енді? Ихрамнан кейін шексін деп айтуым керекпін ба деймін да. Қарасаңызшы, мен сөйтіп айтуым керекпін ба? Я болмаса бола береді деп айтуым керекпін ба? Сондықтан айтайын дегенім, Рамазанның кезінде ғана емес, арақты мүлдем тыйылу керек қой. Түсіндіңіз ба? Анау бізде не деген жер бар? Шайқорық деген жер бар, ол да арақсыз, Таразда арақсыз. Бір магазин арағын алмай қойған ғой. Бір магазин. Сөйткенде жігіттер барған, өздеріңіз сияқты. Е, жігіттер, жаңа магазин иесін айтқанда, енді арағын сатпасайшы деп, анау айтқан, жоқ сатам мен осында кедергі жасамаңдар деген. Сосын айтқан, сен осы арағыңнан қанша пайда табасың деген да, 300 мың теңге айына табам деген. Онда сол ақшаны біз төлеп тұрайық сізге деген. Бірақ арақты алып таста деген. Сосын ойланғандан ау, болып, алып тастаған, сөйтіп 300 мың теңге төлеп тұрғанға ай сайын. Үш ай төлегеннен кейін ана жігіт айтады, ей, жігіттер керек емес маған деп айтады. Неге десе, 300 мың емес, маған 600 мың теңге артық түсіп жатыр қазір деп айтты дейді, қараңыз. Харам жүрген жерде береке болмайды, бауырлар.
Haram toyga barsak bolama, tuskanın köngülü kalama, tuskanım koy endi, özümnün orındığımda arak koymay, otura bilsek bolama dep falşivi imanmen jürmiz koy biz. Karañız. İbn Abbas radiyallahu anhu aytat, arak turgan jerde iman turmaydı deyt. İman turgan jerde arak bolmau kerek. Ekö bir jerde eş kaşan jıynaktalınbayt deyt. Su menen may sıyaktı. Karañız. Sen ana arak koyulgan toyxanaga kirip baratsaң, imanıñdı tas қан адам секілдісің да, ал енді шыққаннан кейін сол иман сенің мойныңа қонса мейлі ғой, 40 күнге дейін көтеріліп жүреді да. А сол кезде дүниеден өтіп кетсең не боласың? Алла сақтасын. Сондықтан пайғамбар айтты ғой, арақ бүкіл жаманшылықтың кілті деді. Арақ. Алла сақтасын. Сондықтан сосынана бізде Таразда бір магазин сыртына жазып қойып жаңа жұма күні нан тегін деп. Sosun sos kırp bar suradım, kalay tegin dep. Jüstem aytat, bir ağamız bar, kelet de aytat, deyit. Sen cuma günü kaysa nan satasın? 300 nan, 300 nanın kaysa tenge bolat? Şamamin 15 bin tenge bolat. A, onda men sağan, apta sayın cuma günü, jağı 15 bin tenge jiberip otıram. Menin atımdan cuma günü tegin tarqatıp otır, deyit. Sawap pa? Sawap? Karañız. Tegin alıp ketet sol günü, cuma günü gel. Äri cumanı däriptep jatır. Біреу черный пятница десе, біз жұманы дәріптеуіміз керек, сонда қасиетін қараңыз. Әрқайсымыздың қолымыздан келеді мына жерде отырған. Сондықтан құрметті мұсылман бауырлар, дінді тарқату әрбір имамға емес, әрбір имандыға міндетті. Әрбір имандыға. Дінді әрқайсымыз тарқатуымыз керекпіз. Білімдар болайық, білімге құштар болайық, ата-анамызды сыйлайық, бауырларымызды сыйлайық, мұсылмандықтың бір кемел үлгісін көрсетейік иншаллах. Рамазанның оразасына баршамыз иншаллах ораза тутам деген белді бекем буған мықты бір ниетпенен кірейік иншаллах. Алхамдулиллах вассалату вассаламу аля саидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам. Я Раббым Алла, осы мәжілісімізді ғылыми бір мәжілістердің қатарынан ет, я Раббана Карим. Я Раббым Алла, өзіңнің ең сүйікті құлдарыңның қатарынан болуымыз нәсіп ет. Өзіңнің ең шарапатты, өзіңнің рахметің шексіз жауып тұрған ай алдымызда кіргелі тұр, я Раббана Карим. Сол Рамазанның оразасын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетіне сай бекем мықты тұтып өтуіміз нәсіп ет. Ғайбаттан, өсектен, аяңнан, жаман лассыздерден аулақ жүруіміз нәсіп ет, я Алла. Я Раббана Карим, осы жерде қол жайып отырған бауырларымыздың әрқайсысының орындалмай жүрген армандары артығыменен орындалуы нәсіп ет. Өзіңнің ең сүйікті құлдарының қатарынан болу нәсіп ет. Құран оқи алмай жүрген бауырларымызға өзің көкірегін ашып, көкірегіне Құран ұялат, я Раббана Карим. Я Раббым Алла, ғалымдардың айтқан сөзі бар. Құранға ыдыс болған жүректі Құдай Тағала азаптамайды деген, я Раббана Карим. Баршамыздың жүрегіміз өзіңнің кәләміңе ыдыс болуын нәсіп ете, Алла. Әлхамдулиллах вассалату вассаламу аля саидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам бирахматика йа рахмар рахим.